Қазығұртта 150 орындық мектеп алды даярлық мекемесі ашылды. Атана қуанышын еселеген Балабақша ауданының Атымтай жомарттарының ықпалымен бой көтерген. Нысан Жұмышы ауылындағы ескі мектеп орнына салынып отыр. Жарамсыз ғимарат осылайша заман талабына сай жөнделіп, ел кәдесіне жарап тұр. Игіске кәсіпкерлер ата-аналардың өтінішімен кіріскен мақсатты жобаны Балапан бағдарламасы шеңберінде жүзеге асырып отыр. Жомарт жандардың басын біріктіріп сауапты іс атқарған бөбекжайдың құрылтайшысы Алмат Әлімбай ауыл тұрғындарының ықыласына бөленуде. Біздің және балабақшамыздың негізгі мақсаты осы бала бүлдіршіндерге жақсы тәлім тәрбие беру. Өзіміз білетіндей жалпы осы еліміздің, яғни мемлекетіміздің келешегі ол жастар. Сол себепті осы біздің жастарымыз жақсы тәлім тәрбие алса, мемлекетіміз мықты болатынына біз кәміл сенеміз. Аудан бойынша 65 бөбекжай бар. Алайда бұл мектеп жасына дейінгі балаларды тәрбиемен қамтуда жеткіліксіз. Жұмышы елді мекен тұрғыны Әтіркүл апа 10 перзенті өсіп жетілгенше бөбекжайдың ашылуын аңсады. Енді ол жас ата-аналардың жұмысқа еркін араласып кете алатынына қуанады. Ардақты ана бүлдіршіні дүниетанымын кеңейтуде тәрбие мекемелерінің рөлі орасан деп біледі. Елімізде балабақша салынып, олан асыр тойып жатыр. Бұндай бізде болмаған. Менің 10 бала ардақтанамын. Менің бала шағам бұндай өскен емес. Міне неберелерімді жетектеп келе жатырмын. Елбасымызға, аудан әкімдеріне, ауыл әкімдеріне рахмет. 4 ұл, 7 қызым бар. Олар бұрындар енді бұндай балабақшалар ашылмаған кезінде өсіп, бәрі ер жетіп кетті, өздерінің өмір жолдарында қызмет етіп жатыр. Енді мынау әйтеуір осы жұмысшы еліне осы балабақша болсын деп, кішкентайларды осы жерде әйтеуір мектепке барғанша тәлім тәрбие беріп, өсіріп осы жерде үлкен азамат болып өсе берсін. Балабақша бала мен ата-ананы ғана қуантқан жоқ. 30 кәсіби маман жұмыспен қамтылып, өзге де мемлекеттік бағдарламалар аясындағы жоспарлы істер жүзеге асты. Ел ертеңі жас ұрпақ тәрбиесін ойлайтын азаматтар көп болса, аудан балаларының бөбекжаймен қамтылу көрсеткіші одан әрі арта түспек. Қазығұрт ауданынан Айзат Бауыржан, Қазанұр Жігітбарпиев, оңтүстік ақпарат.